Апта басында ұйымдастырған жоспарлы кеңес жалғасында жергілікті полиция қызметінің басшысы Омарбек Карибжанов жол көлігі оқиғаларына байланысты орнаған жайттарды назарға алды. Согласно анализу аварийности за 2019 год, в сравнении с самой... Апаттық жағдайлар талдауға сәйкес 2019 жылы өткен жылмен салыстырғанда жол көлігі оқиғаларының саны 7-ден 5-ге дейін азайған. Дей тұрғанмен оның салдарынан жарақат алғандар саны 7-ден 8-ге дейін артқан. Өткен 4 ай ішінде жол қозғалысына байланысты 1181 факт тіркелсе, 2018 жылы бұл кезеңде 1115 заң бұзушылар тіркелген. Жалпы алғанда жол көлігі оқиғаларының басты орын алу себебі көп жағдайда жүргізушілердің жеке тәртібімен жол белгілерінің дұрыс білмеуінде деп түсіндірді қызмет басшысы. Сөз жалғасында баяндамашы жол қозғалысына байланысты орнаған заң бұзушылардың алдын алу мақсатында шаралар қолға алынатынды тілге тиек етті. Арнайы акциялар ұйымдастырылып, тұрғындармен түсіндіру жұмыстары да жүргізілетін болса керек. В целях предупреждения аварийности среди юных... Жол қозғалысының ең жас қатысушыларын апатты жағдайда сақтау үшін жергілікті полиция қызмет тарапынан жауапты жүйелермен бірлесе отырып кешенді шаралар жүргізіледі. Жол патрульдік полициясының жеке құрамы жалпы білім беру ошақтарының маңайына бекітілген. Мұндағы басты мақсат кәсіби жұмыстарды ұйымдастыру, деді Омарбек Карибжанов. Бұл ретте баяндамашының ақпаратын назарға алған қала әкімі Еркебан Баяхметов әлеуметтік желілердегі жұмыстар барысына белсендірек қажеттігін ескеріп өтті. Жаяу жүргіншілер жолы бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізу қажет. Алдын алу шараларының маңызды орасан. Сондай-ақ, Инстаграм әлеуметтік желісінде ашылған парақшаға белсенділік қажет. Азаматтар заң бұзушылар бойынша ақпараттарын жіберіп отыру үшін, деді шаһар басшысы. Негізгі баяндамалар тыңдалған соң қалашын абаттандыру, тұрғындарды әлеуметтік қамыздандыру, кәсіпкерлік саласы және салықтық түсіндіруге байланысты жауапты жүйелердің ақпараттары тыңдалып, нақты тапсырмалар жүктелді.